Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін біз қазақ тілінен 133-ші сабақты өтетін боламыз. Балалар, ең алдымен біздің арнамызға жазылып алыңдар, себебі біз барлық тапсырмалардың толық жауаптарын орындайтын боламыз балалар. Сонымен қатар балалар, біздің арнамыздан ТЖБ жұбының толық жауаптарын таба аласыңдар. Ол үшін подписаться деген қызыл батырманы басқаннан кейін қоңыраушаны да міндетті түрде басып қоюды ұмытпаңдар. Балалар, сол кезде сендерге біздің жауаптарымыз міндетті түрде бірінші болып көрініп тұратын болады балалар. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. Сабағымыздың тақырыбы білім еліне саяхат, күрделі сөздер. Оқыған мәтіннің тақырыбы мен мазмұнының сәйкестігін анықтаймын. Күрделі сөздерді ажыратамын. 69-шы тапсырма бірінші балалар мәтінді оқы дейді. Ең қасиетті жеміс. Болгар ертегісі. Бір адамның үш ұлы болыпты. Бір күні ол балаларын шақырып алып, әр қайсыңа бір-бір қап алтын беремін. Жолға шығыңдар да ел кезіп ең қымбат жемісті тауып әкеліңдер дейді. Үш жылға алтын салынған үш қапты арқалап алып, ең қымбат жемісті іздеуге жолға шығады. Үш жылдан кейін үшеуі де әкесіне қайтып келеді. Кәне, ең қымбат жемісті таптың ба деп әкесі үлкен ұлына қарайды. Әке, мен сізге уылжып піскен ақықтай ірі жүзім алып келдім. Жемістердің ішіндегі ең тәуірі осы жүзім, дейді ұлы. Жақсы жеміс әкеліпсің, ұлым, дейді әкесі. Ал сен не таптың, деп ортаншы ұлынан сұрайды. Әке, мен де оңтүстіктегі елдерге барып, біздің жақта өспейтін әрі сирек кездесетін жемістер сатып алдым. Міне әкелгендерім, ұнаған таңдап алыңыз, дейді. Дұрыс деген екенсің, ұлым, бәрі де жақсы жемістер. Ішінен біреуін таңдап алармын, дейді әкесі. Енді кенже ұлына бұрылып, ал ұлым, сен не әкелдің маған? Қолыңда ешқандай жеміс жоқ сияқты ғой. Дұрыс айтасыз, әке, мен құр қол қайттым. Өзіңіз берген ақшаңызды қымбат жеміс сатып алуға жұмсамадым. Оқуға түстім. Үш жыл сабақ алдым. Бірақ жинаған жемістерім көзге көрінбейді. Себебі олар жүрегім мен ойыма ұялады. Ең қымбат жеміс осы ғой, деген тұжырымға келдім, әке, дейді. Бұл сөзді естігенде әкесінің қуанышы қойнына сыймай, сен маған ең қымбат жеміс әкелдің, ұлым. Сенімімді ақтап, сылауға тұрарлық балам болдың. Жер бетінде білімнен артық асыл жеміс жоқ, дейді. Христоматия кітабынан. Енді балалар астындағы сұрақтарына жауап береді. Мәтіннің атауы мазмұнына сай келе ме, дейді. Ол тақырыптың қысқаша атауы ма, әлде негізгі ойдың атауы ма, дейді. Балалар, мәтіннің атауы мазмұнына сай келеді, иә? Себебі мәтінде ең қасиет жеміс білім туралы айтылған, иә? Бұл негізгі ойдың қысқаша атауы екен, иә? Мәтіндегі негізгі ойды тұжырымда, дейді. Мәтіннің негізгі ойы, балалар, ол білім ең бағалы, қымбат және қасиетті жеміс екен, иә, балалар? Осы ойды тұжырымдап тұр екен. Келесі, мәтіннің мазмұнына сай келетін мақал мәтелді айт, дейді. Балалар, бұл жерде білім туралы айтылғандықтан білімге қатысты барлық мақал мәтелдер сай келеді, иә? Соның ішінде мысалға айтатын болсақ, мына мақал дәл келетін сияқты. Білім гауһары бағасы жоқ, надандық кесел дауасы жоқ. Осы мақал бізде мәтінімізге сай келетін сияқты, балалар. Келесі, 70-ші тапсырма, мақал мәтелді көркемдеп жаз, дейді. Үш білімде білекті бірді жығар, білімді мыңды жығар. Ақыл азбайды, білім тозбайды. Балалар, осы үш мақал мәтелді дәптерлеріне көркем етіп, қатесіз жазып алыңдар. Енді мақал мәтелдердің мағынасын түсіндір, дейді. Балалар, бұл жерде барлық мақал мәтелдер білім жайында айтылған, иә? Барлық күш білімде екен. Мықты адам біреуді жеңсе, білімді адам одан мың есе көп адамды жеңетіні туралы, білімнің ешқашан ескірмейтіні туралы мақал мәтелдер жазылған екен, иә, балалар? Біз 71-ші тапсырма, сөз тіркестерін бір бөлек, күрделі сөздерді бір бөлек топтастыр, дейді. Серуенге шығу, қалың орман, 150, ата ана, бір қазан, жүйрік ат, күні түні, ақ бөкен, менің досым. Балалар, бірінші осы сөздерді біз күрделі сөз және сөз тіркесіне бөліп жазып алайық, иә? Бірінші сөз тіркесі бізде серуенге шығу, қалың орман, жүйрік ат,
менің досым деген сөздер бізде сөз тіркестеріне жатады екен. Ал күрделі сөздерге бізде 150, ата-ана, бір қазан, күні-түні, ақ бөкен деген сөздер жатады екен, иә? Енді мына сұраққа жауап берейік. Күрделі сөздің сөз тіркесінен өзгешелігін түсіндір дейді. Яғни балалар, сөз тіркесі дегеніміз біз толық мағыналы екі я бірнеше сөздің бір-біріне тұлғалық әрі мағыналық жағынан бағына байланысуын айтады екенбіз, иә? Мысалы, серуенге шығу деп айтып тұр, иә? Яғни олар мағыналық жағынан бір-біріне бағынып тұр, иә? Ал күрделі сөздер кемінде екі сөз бірігіп бір мағынаны береді екен. Мысалы, балалар, айтатын болсақ, ата-ана, бір қазан, иә? Бір қазан сөзі мысалы бір және қазан деген екі түрлі сөзден құралған, иә? Екеуі бірігіп бізде бір қазан деген құстың атауын беріп тұр екен, иә? Яғни басқа мағына. Келесі 72-ші тапсырма күрделі сөздерді түріне қарай топтастырып көшіріп жаз дейді. Айна бұлақ, жан жануар, асық жілік, ащы ішек, 15, өнер кәсіп, боз торғай, биік биік, ар ұят. Балалар, өздерің білетіндей бізде күрделі сөздер төртке бөлінеді, иә? Олар бізде дегеніміз біріккен сөздер, қосарлану, қос сөздер, қысқарған сөздер және де бізде тіркескен сөздер бар екен, иә балалар? Бірақ бұл жерде бізде қос сөздер, біріккен сөздер және тіркескен сөздер ғана бар, қысқарған сөздер жоқ екен, иә? Біріккен сөздерге бізде айна бұлақ, өнеркәсіп, боз торғай деген сөздер жатады. Яғни айна бұлақ сөзі бізде айна және бұлақ, өнеркәсіп сөзі өнер және кәсіп, боз торғай сөзі боз және торғай деген екі сөздер бірігіп жасалған екен, иә? Қос сөздерде бізде жан жануар, биік биік, ар ұят. Яғни қосарлану арқылы жасап тұр. Енді тіркескен сөздерде бұл жерде асық жілік, ащы ішек және 15 деген сөздер жатады екен, иә балалар? Енді бұл сөздер неліктен күрделі сөз деп аталады дейді. Бұл сөздердің күрделі сөз аталу себебі олар бірігу, қосарлану және тіркесу арқылы жасалып тұр екен, иә балалар? Келесі, күрделі сөздердің мағынасын түсіндір. Кейбіреуімен сөйлемдер құра дейді. Енді балалар, кейбір сөздермен бұл жерде сөйлемдер құрап айтайық, иә? Мысалы, бірінші алатын болсақ, бірінші бірікті сөз боз торғай сөзін алдық. Бүгін біздің үйдің төбесінен боз торғайлар ұшып өтті. Екінші қос сөзбен бізде жан жануар сөзі. Менің інім сыныптастарымен бірге зоопаркке барғанда көп жан жануарларды көрді. Үшінші бізде тіркескен сөз 15 сөзін алдық. Мысалы, үстел үстінде 15 алма тұр екен. Балалар, осы сөйлемдерді дәптерлеріне көшіріп жазып алыңдар. Келесі бізде 73-ші тапсырма шығармашылық үзіліс. Ойлан, тап ойна. Мақпал төрт сөзден құралған бір сөйлем ойлап жазыпты. Бастаушы қазақ ақынының аты, келесі кәрі сөзіне мағынасы қарама-қарсы сөз. Үшіншісі білім сөзімен қосарлана айтылатын сөз, ал баяндаушы үндеді сөзімен мәндес екен. Мақпалдың сөйлемін жазып, күрделі сөздің астын сыз дейді. Балалар, ең бірінші бізде бастаушы қазақ ақынының аты дегеніміз ол бізде, яғни қазақ ақынының аты ол бізде Абай, иә? Келесі әрі сөзіне мағынасы қарама-қарсы сөз бізде, яғни бізде антонимі былайша айтқанда жас екен, иә, кәрі сөзіне. Келесі үшінші білім сөзімен қосарлана айтылатын сөз бізде өнер сөз екен, иә? Яғни білім өнер деп айтып жатады, иә? Келесі баяндаушы үндеді сөзімен мәндес дейді. Яғни үндеді сөзімен мәндес бізде шақырды деген сөзді қойсақ болады, иә? Яғни бұл жерде мынандай сөйлем шығады екен. Мақпалдың осы сөйлемді айтқанын білеміз. Абай жастарды білім өнерге шақырды. Яғни балалар, бұл жердегі күрделі сөз білім өнерге деген сөз екен, иә балалар? Осымен балалар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Арнамызға міндетті түрде жазылуды ұмытпаңдар. Біздің арнамыздан өздерің таппаған жауаптардың барлығын міндетті түрде таба аласыңдар. Балалар, келесі кездескенше сау болыңдар. Сендерге сабақта сәттілік тілеймін.